баспана ипотекалық ұйымы жеті 20-25 бағдарламасы арқылы пәтер сатып алуға болатын еліміздегі тұрғын үйлердің тізімін жариялады президент қасым жомарт тоқаев инстаграм желісінен ресми парақшасын ашты биылғы жылдан бастап түмен өңірінің туристері бурабай мен балқаш көлінде демала алады көкшетауда үйлер мен көшелерді су басты осы және өзге де жаңалықтар алдағы уақытта дженюста президент қасым жомарт тоқаев елімізде халық ең көп пайдаланатын әлеуметтік желілердің бірі инстаграм желісінен ресми парақшасын ашты бұл туралы мемлекет басшысының баспасөз қызметінің жетекшісі берік уәли Facebook желісіндегі парақшасында жариялады естеріңізге сала кетейік соңғы уақытта instagram желісінде президенттің атынан ашылған парақшалар көбейіп кетті бірақ олардың ешқайсысы да ресми емес бұдан былай ресми парақша біреу оның мекен жайы белгісі тоқаев астыңғы сызықша онлайн деп толықты қазақстан республикасы президентінің баспасөз хатшысы берік уәли көкшетауда үйлер мен көшелерді су басты бүгін куәгерлер аудандағы су тасқынын видеоға түсіріп алып әлеуметтік желілерге жариялап жатыр бүгін төрт елуде қылшақты өзенінде су деңгейі күрт көтеріліп кетті өзен жағалаудан өтіп көкшетау қаласындағы 6 үй мен 12 аула учаскесін басып тастады қазір инженерлік жұмыс істеліп жатыр яғни өзенінің жағалауына топырақ төгіліп су тартылып жатыр яғни қылшақты өзенінің жағалауына топырақ төгіліп үйлерден су тартылып жатыр деңгейі төмендеді деді ішкі істер министрлігінің басшысы ерлан тұрғымбаев облыс орталығындағы брифингте төтенше жағдайлар департаменті басшысы алексей советов судың қайдан келгенін айтып берді оның айтуынша биыл 31- ші наурызда он 15 сантиметрлік қардың еруі өзендегі су деңгейінің көтерілуіне әкеп соқтырған қазір су тасқынын жою үшін техниканың бәрі жұмылдырылған он беске жуық аула аймақтарын су басқан он жеті нөл нөлге дейін төтенше жағдайлар департаменті үйлерден суды тартып шығарып тың бетін қайтаруға уәде берді семей ауылда екі қабатты тұрғын үй өртеніп екі бала ажал құшты бірінші сәуір күні он төрт -да өрт сөндіру қызметінің пультіне семейдің іргесінде орналасқан суық бастау елді мекенде, екі қабатты тұрғын үй өртеніп жатқаны туралы хабар түскен өрт сөндірушілер оқиға орнына жеткенде бірінші қабатта орналасқан пәтердің іші өртеніп жатқанын анықтаған тілсіз жау бес шаршы метр аумақты шарпаған өртті сөндіру кезінде жуыну бөлмесінен екі және 2015 мың жылы туған екі баланың денесі табылы алдын ала болжам бойынша олар түтінге уланып көз жұмған төтенше жағдай қызметкерлері сондай ақ көрші тұратын екі тұрғынды құтқарып қалған 14:56-да өрт ауыздықталып он бес толықтай сөндірілген өрттің неден шыққаны әзірге анықталып жатыр солтүстік қазақстан облысының уәлиханов ауданындағы су басу қаупі бар болғандықтан қаратал ауылының тұрғындары қауіпсіз жерге көшірілді әкімшіліктің хабарлауынша қаратал ауылының тұрғындары эвакуациялық бекет қулыкөл ауылындағы мектепке уақытша орналастырылды бүгінгі таңда қулыкөл мен қаратал арасын жалғастыратын жолды су шайып кетті ауыл тұрғындарының айтуынша төтенше жағдай бұл ауылдарда соңғы рет осыдан 5 жыл бұрын болыпты ол кезде қызыл су толығымен ауылға кірген екен облыс әкімі құмар ақсақалов үшінші күн су тасқыны болуы мүмкін қауіпті аумақта жүр өңір басшысының жетекшілігімен құрылған арнайы штаб апатты болдырмау үшін тиісті жұмыстарды жүргізіп жатыр құмар іргебайұлы барлық қызметтердің жетекшілерімен жиналыс өткізіп жағдай бақылауда екенін жеткізді сонымен қатар тұрғындардың өмірі мен денсаулығына мал мүлкіне келер қауіп тудырып отырған еш нәрсе жоқ жағдай толық бақылауда дейді өңір басшысы әзербайжан астанасы бакуде бокстан жібек жолы халықаралық турнирі аяқталды қазақстандық алты боксшы байрақты бәсекенің финалына өткенін бұған дейін хабарлаған болатынбыз қазақстан республикасы ұлттық олимпиадалық комитетінің мәліметіне сәйкес ақтық сында алты спортшымыздың бесеуі жеңіліс тапты жеңіс тұғырынан көрінген шалқар айқынбай болды 49 тоғыз келіге дейінгі салмақта сынға түскен ол өзбекстан боксшысын жеңді ал елу келідегі олжас байниязов 56 келідегі оразбек асылқұлов 64 төрт келідегі бауыржан бекбергенов 69 келедегі келідегі мәулен өскенбек және аса ауыр салмақтағы данила семеновтар күмісті қанағат тұтты қазақстан қоржынында сондай ақ екі қола медаль бар оларды ермек мәдиев пен әлібек алмасбек жеңіп алған болатын естеріңізге сала кетейік бакудегі турнирге ұлтты құраманың екінші және үшінші нөмірлі спортшылары аттанған болатын лондон мен нью йорктың шикізат биржаларында дүйсенбі күнгі сауда саттық қорытындысы бойынша мұнай бағасы көтерілді лондондағы Ice Futures биржасында маусым айында жеткізілген бренд маркалы мұнайының фьючерстері 0,77 долларға қымбаттап 69,16 долларды құрады нью йорк тауар биржасында сәуір айында жеткізілетін WTI маркалы мұнай бағасы 1 1,45 долларға көтеріліп бір баррелі алпыс доллар болды биылғы жылдан бастап түмен өңірінің туристері бурабай мен балқаш көлінде демала алады қарағанды және ресейлік туроператорлар арасындағы ынтымақтастық туралы келісім шарт қазақстан мен ресей арасындағы 15-ші аймақаралық ынтымақтастық форумы шеңберінде орнатылды форум туризмді дамытудағы жаңа тәсілдер мен үрдістерді талқылауға арналды түмен тұрғындары үшін әзірленген тур бағдарламасы қазақстан республикасы елордасының көрнекті жерлеріне шолу экскурсиясын және балқаш көліне трансферді қамтиды түмендіктерді жаңа туристік маршрутта күн мен жағажай демалысы ғана емес сонымен қатар тартымды бағалар да қызықтырады деп болжануда балқаш курорттық аймағы туризмнің өңірлік дамуының негізгі нүктелерінің бірі ол республикалық туристік картаның топ он нысанына енгізілген ішкі және сырттан келу туризмін дамытудың мемлекеттік бағдарламасы жаңа нысандарды салуды жағажайларды абаттандыруды коммуникацияларды жүргізуді көздейді негізгі нысан ретінде екі демалыс аймағы анықталды шұбар түбек және торынғалық биылғы жылы ұзындығы үш 360 шақырынды құрайтын 4 жолақты қарағанды балқаш автобанының құрылысын бастау жоспарланып отыр елордада алғаш рет қылмыстық атқару жүйесі бөлімінің қызметкерлері және қоғамдық қордың өкілдерімен есіл ауданда тіркеуде тұрған бұрынғы жас қылмыскерлер арасындағы кездесу өтті аталмыш жиында тараптар ортақ мәмілеге келді жазаларын өтеп болған бұрынғы жас қылмыскерлер бәсекелестік бар ортаға кіріп сонда жұмысқа тұрақтаулары тиіс яғни бұл тұрғыда құқық қорғау қызметкерлері арнайы психологиялық әлеуметтік семинарларын өткізіп алдын ала дайындық жұмыстарын бастап кетті Департаментін нұр сұлтан қаласы есер аудандық пробация қызметі қоғамдық қорымен бірлесіп есел ауданың пробация қызметінің есебінде тұрған жас адамдарды аулеметтік бөемдеу және 16 бойынша жұмыстарды басталды баспана ипотекалық ұйымы жеті жиырма жиырма бағдарламасы арқылы пәтер сатып алуға болатын еліміздегі тұрғын үйлердің тізімін жариялады ипотекалық ұйым мәліметінше қазіргі уақытта нұр сұлтан алматы шымкент қалалары мен еліміздің он облысында аталған бағдарлама арқылы 1789 пәтерді сатып алуға болады тұрғын үйлердің басым бөлігі нақты айтқанда 59-ы алматы қаласында ал төртеуі нұр сұлтан қаласында орналасқан айта кетейік жылдық үстемесі жеті пайызды құрайтын 25 жылға жиырма пайыздық жарнамен берілетін ипотекалық тұрғын займын 2018 жылдың төртінші шілдесінен бастап еліміздің екінші деңгейлі банктері бере бастаған қазақстан республикасы ұлттық банктың мәліметінше осы уақытқа дейін қарыз алуға 125 бүтін оннан 3 миллиард теңге сомасына 11021 өтініш қабылданған оның ішінде 75 бүтін оннан екі миллиард теңге сомасына қарыз беруге 6450 өтініш мақұлданған эйр астана Стамбулға ұшатын барлық рейсті Стамбулдаға жаңа әуежайына көшірді ататүрік атындағы әуежайдың жабылуына және жаңа әуежайға көшіруіне байланысты эйр астана 2019 мың 5-ші және 6-ші сәуірде бірнеше рейстерді орындамайды бұл күнгі рейстерге билет сату бір ай бұрын тоқтатылған естеріңізге сала кетейік Стамбулдан шатын рейстерге тіркеу кесте бойынша бір сағат бұрын аяқталады әуе тіркеуден және қауіпсіздік өту үшін әуежайға алдын ала келулерін сұрайды қазіргі таңда эйр астана стамбұлға алматыдан күн сайын астанадан аптасына бес рет атыраудан екі рет қатынайды стамбулдың жаңа әуежайы қаланың еуропалық бөлігінің сол отыз 35 шақырымдық қашықтықта орналасқан ауыр салмақтағы британдық боксшылар дэвид прайс пен кеш әлидің кезесуі ұятты жағдаймен аяқталды 5 бесінші раундта прайс қарсыласын нокдаунқа жіберді әли еденнен тұрған бойды қарсыласына ұмтылып ішінен тістеп алған жекпе жек бірден тоқтатылып жеңіс 35 жастағы прайсқа берілді рингте алғаш рет жеңілген 27 жастағы кеш әлиді айыппұл күтіп тұр тіпті бокстан шеттетілуі өде мүмкін бұған дейін ол 15 жекпе жек өткізіп барлығында жеңіске әзірге осы ал сіздердің бізбен бөлісетін жағымда жаңалықтарыңыз болса төменде көрсетілген электронды адреске жолдасаңыздар болады